Кеш жарық, құрметті актерлар, Петричка тағамыз спектакльдің басталуына жарты сағат қалды. Дайын боламыз. Ұлы дала төсінде орын тепкен Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ ұлттық музыкалық драма театры. 629 көрермен орны бар үлкен зал мен 187 орыннан тұратын кіші залы бар театр ұлттық мәдениеттің мақтанышына айналған өнер ордасы. Сахна төрінен еліміздің сан қилы тағдырын толғайтын театр бүгін бекзат өнердің бесігі болған рухани орта. Өзіңдей ұлы жүректі жаннан жар еткен көк тәңірі еліза. Бізде қазір бір барлық болуын қалыптасқан дәстүрлі өзінің жолын білетін театр болып қалыптасты. Бізден кейінгі қазір 2-3 буын бар. Қазірге көрермен өзі келіп жатыр. Бұл енді қазақ руханиятының бір дамын жатқан үрдісі деп түсінем. Театр ылғи да өсіп отырады. Ол тоқтамайтын процесс, үлкен машина ғой, жүріп бара жатыр. Ғұмыры Қазақстанның тәуелсіздік дәуірімен астасып жатқан мәдениет ошағы бүгін орда бұзар жасқа да жетті. Ал театрдың өмірге келуіне 1990 жылы 28 шілдеде облыстық атқару комитетінің Қазақ музыкалық драма театрын құру туралы шешімі арқау болған еді. Қасиетті топырағымызды дұшпанның табанында таптата көрме. Үлкен ірі әртістер шоғырланған жер, оған ешқандай күмәні жоқ. Үлкені олар үлкен мектептен өтті, режиссерлық мектептен өтті. Сол Жақып Омаров бастаған Ағатай айналайын, Қадыр Жетпісбаев, менің ұстазым халық қаһарманы Әзірбайжан Мәдиев Мамбетов. Олар мына режиссура деген ұғымдағы үлкен ірі кәдімгі тұлғалар болған. 1991 жылы 15 қарашада шымылдығын Ғабит Мүсіреповтің Ақан сері Ақтоқты трагедиясымен ашқан театрдың іргетасын қалауға еліміздің түпкір-түпкірінен сарыарқа төсіне кәсіби мамандар тартылды. Бұл әрине талантқа бай сахараға серпіліс әкеліп, ел тұғырын нығайта түсуге ықпал еткен құбылыс болды. Қарағанды істеп жүрген бізге де үлкен әсер етті. Сол кезде театр ашылады деді. Онда бұрын Қарағанды театрында 10 жыл жұмыс істеп кеткен белгілі режиссер Жақып Омарұлының сол қозғаушы күші ретінде сол кісінің әсерінен әлбетте ол жоғары жақтан да қозғаушы күш болады ғой. Сондықтан осындай театр ашу керек шығар, театрды ашу керек, қандай азаматтар ашу керек деген үлкен бір қозғалыс болды. Соның ішінде Жақан Марқұм алғашқы бірінші орында тұрды. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Жақып Омаров ұлттық режиссураның үшінші буын өкілі. 1969 жылы Әзірбайжан Мәмбетов пен Айтуар Өтегеновтің шеберханасынан режиссерлық курсты аяқтап, отандық сахналарда 50 шақты спектакль қойған режиссер жаңа құрылған театрдың көркемдік жетекшісі қызметінде театрдың мақсат мүддесін қалыптастыруға білек сыбана кірісіп кетеді. Үзеңгілестердің арасында бүгін Қалеке театрының негізін қалағандар тобының өкілі ардагер актер Болат Ыбыраев та бар еді. 5-6 актер көрдік, үлкен-үлкен актер ол кезде. Айта кетейін мен, қазір өмірде жоқ, Қазақстан еңбек сіңірген артисі Шәміл Жүнісов деген ағамыз болды. Қазақстан еңбек сіңірген Рамазан Баймағанбетов, Қайрат Кемалов, қазір Қарағанды театрында өзім бармын. Тағы ден сол мекен қисық қып сияқ көп актер, актрисалар келдік. Жатақанада жаттық, бәл енді үй жоқ театрға, әлгінгі дейін бастым, әлгінгі дейін кейде кездесіп тұрамыз үлкен кісі. Керемет адам Светлана Жақияновна. Оғыз тікелей, тура осы театрдың қалай кірпішін қаласы да солай жүрді. Жаны кеп тұратын, әрқайсын атымызға дейін біле, жағдайымызды сұрап. Керемет адам енді айналайын өзі. Қастырып жатқан театрдың көшін бастаған Жақып Омаров ел тағдырының жаңа кезегінде өнер жауқарына айналған ұлттық классиканы паш етеді. Кіндік қаны Кербез Көкше өлкесінде тамған ұлт перзенті Жақып Омаров өзі режиссер болған Ақан сері Ақтоқты қойылымымен ұлттың көкірек көзіне сәуле шашуда.
кең жазираны мекендеген елдің сән салтанатына тағзым етуді көздеген болса керек. Екі күн деп ойналдық. Енді ол өздегенде атмосфера деп айтайық. Қазақтың сонда сахна, халық толып кетті. Сол кимешек, ұлттық киім киген, әрбір кісілердің қолдарында бір-бір шашу. Енді ол енді үлкен бір дүние, оны көру керек. Енді біз тарихымызда бар. Әділбек Тауасаровтың «Махаббат аралы», Сәкен Жүнісовтың «Жаралы гүлдер», Қалихан Ысқақовтың «Шырғалаң», Қалтай Мұхамеджановтың «Біз періште емеспіз», Оралхан Бөкейдің «Құлыным менің», Мұхтар Шахановтың «Танагөз», Шахмет Құсайыновтың «Алдар көсе» музыкалық комедиясы, Шыңғыс Айтматовтың «Ана, жерана» қойылымдары арқа төсіндегі көп жанрлы жас театрдың қоржынын толтырып, оның бағытын айқындай түсті. Жаңа піскен бидайдың жеңсік нанына да қол жетті ау айтуын. Тақырдан театр құру қай заманда да оңай шаруа емес екені рас. Ал театрдың өнер сайысымен өсуді саңдылық. Қазақ өнерінің жаңа тарихы парақтала бастаған қауырт шақта театр Уфа қаласындағы түркітілдес театрлардың туғанлық халықаралық фестиваліне қатысуының сыры да осында болса керек. Сол фестивальде Ақмола театрының жас екенін тілге тиек еткен сыншылар арасында мұнда қалай қаймақпай, қорықпай келді екен деген сөзде болған екен. Фестивальде ұжыммен бірге болған сынсардары Әшірбек Сығай, сенерім республикамызға әбден танымал, драмалық өнер түзу ісінде барынша ысылған талантты режиссер Жақып Омаровтың қиял құдіреті деп толғағаны тарих қойнауында сақталған. Ия, сол бір сын сағатта елдің сенімі ақталды. Халықаралық өнер бәйгесіне алдар көсемен қатысқан республикалық театрлар ішінде жалғыз облыстық Ақмола театры, бүгінгі Қалеке театры олжалық айтады. Тура сол сапарда театрдың негізін салған Жақып Омаров мәңгілікке аттанып кете барады. Дамылдамайтын адам, оқыстың энергиясы деген керемет болады, біз таң қалатымыз. Тура. Дауыстың бар керемет осып, кейденде болады ғой, отырыстар болады, кездесулер болады. Таңартың жұмыста бізген бұрын кеп қарсы алып отырады тұра. Шашы қап-қара болып неткен, тұра көз жанып отырады. Өкінші көрі сондай азаматтар ерте кетіп қалады. Көрерменін бірде өзіне ғашықта ететін, енді бірде сынатып, хәм сыватып талатын таңғы жайып театр әлемінің тірегі актер қауымы. Алысқаны өмір ғой. Өмір сондай абзал ғой деп еді Фердауси. Айдардың да көтергені сол дәне. Асыл дән. Ел дәне. Ең сүйікті досыңның амандығын. Ең жүрек деп саған тапсырам. Сіз кішкене қате жасасаңыз, сізді сахнадан ақырын ғана өзі шеттетіп қоя қояды. Оған ешкім кінәлі емес, сіз өзіңіз кінәлісіз. Біздің мастерлердің бірақ сөз айтты бізге, құлағымызға құйған. Ол өнерге деген тазалық, адалдық, жангештілік, театрды сүйе білу. Мына сахнаның өзі киелі деп бекер айтпайды дейтін. Сахнаның өзінің демі бар. Сол киелі сахнаға
лас шығатын болатын болсаң, сенің жасаған образдарыңда сондай деңгейде болады. Ал егер сол киелі сахнаға сен таза болатын болсаң, сенің жасаған рөлдеріңде сондай таза биікте болады. Осындай сөзді құлағымызға сіңіріп өсірді. Сол нәрсеге менің көзім жетті. Ол жағын дұрыс. Келмейді. Келсе 300-дің баласы таспен атып, ағашқа терісінен байлап едім. Партнермен тіл табысу, оны барынша ренжітіп алмай, бізде тіпті Гүлжан апай жаңағы бір не айтатын, енді ол тіпті біздің жадымызға әбден сіңіп қалған. Үйдегі жаңағы жолдасыңмен ұрсып қалсаң болады, ал сахнадағы партнермен ұрсуға болмайды. Сен еткені ол сахна айна, сахна киелі, сен халықтың алдында жаңағы өзіңнің өмірдегі арақатынасың дұрыс болмай, сахнада партнер болып, ол сен өтірік ешкімді алдай алмайсың. Ағысым тату болса, ас көп. Мұндай тәржімаған не қойды? Соған да ұзай дейді. Ой, жарығы, жарығы сол. Мұны ағысымдарымен тату бол. Тату бол, жан. Тату бол. Бірінің баланды бірін қара, бірінің баланды бірін елізі, бірінің қонысыңды беріп жүрсіңдер. Сендердің араларыңнан қыл өтеме. Түсір-түсір, шешіп алады ғой. Қазір менің штатымда өзіммен бірге 8 адам. Жаңа ғимаратта, жерде бүкіл жағдай бар, кругіміз бар, Құдайға шүкір. И кенінен режиссер де ойланды, кенінен художник де ойланды. Сондықтан оны бізбен де ақылдасты. Режиссер мына жерде мынаны былай қылсақ қалай болады. Художник те кеп ақылдасты, осындай бір ойым бар. Жігіттер, Марат мына жерде мынаны көтерсем, мына жерде түсірсек, ондай жағдай бар ма деп бізбен ақылдасып, солай жоршықанды жабылып, бір ұжым боп шығарған жөніміз бар. Тура менің батылымды көз алдыма елестетті. Қолымды көтеріп, жас баланы өзіме қарай шақырайын деп едім, сол сәтте Шағатайдың қай қызылықшы жарқ етті! Батыл! Иә, театр синтезді өнер. Сан алуан кейіпкердің жан дүниесі актерлық шеберлік арқылы жетсе, сахна кеңістігін ұтымды пайдалана отырып құрылатын декорация сахна көріністерін көркейте түседі. Құпиялар өте көп, декорацияны әлі де зерттеуге болады. Қазіргі заманға енді әр түрлі варианттар жасауға болады. Мысалы, жақсылап кеңістікті сезу керек. Жошы ханға енді бір 3-4 айдай дайындық болды, өте ұзақ, үлкені оның бірнеше варианттары болды. Масштабный спектакльдер, мысалы, минимализацияға жатпайды. Сол уақытты көрсету керек, костюмде де болсын, декорацияда да болсын, фактураны көрсету керек біз. Бала кезімен сахнаға көп келдік театрға. Ол кезде өз театрында істейтін. Біріншіден ол кісі менің әкем, одан кейін менің мұғалімім. Ұстазым, көп талдаймыз. Папаның спектакльдері де, әкемнің спектакльдері де болса да, бізде менен де кішкене менің ойымды сұрайды, қалай болады екен, қалай ойлайсың деп. Мен де әрине көп әкеммен сөйлесіп, екеуміз ойымызды бөлісеміз. Негізгі әкемізбен сөйлесетін зат осы ғой. Театр жайлы, спектакль жайлы. Ерлан қазақ театр өнерінің төл баласы десек артық айтпаймыз. Ол көптеген қойылымдардың қоюшы, суретшісі, Есенгелді Тұяқов сынды ардагер театр майталманының отбасында туып, қара сахнадан нәр алып ержеткен жан. Ал кезінде театр әлемі тағдырын кездейсоқ шанап өткен Марат Борбасовты театр сиқыры тартып әкеткеніне ширек ғасыр болған екен. Театрға ремонт істеп жатқанда стройкасына кірген. 25 жастағы жігітпіз ғой, лақта стройкаға. Енді үйленгем, директор шақырған мені. Осындай светтер келеді. Осында енді театрды біз білмейміз ғой. Театрға кірдім, светке кірдім, жұмысқа.
сонда жаңағы Нүркеннің ойына керемет қызыққан деп жаңағы Қуандық мырза бар, Болат аға бар, Ыбырайып, мықты-мықты Сұлтан Сырайыл бұлақта ойнапты. Сонда мен бірінші көрген спектаклім, сонда мен ойладым, мә, қандай керемет мынау. Директорына ұнап, театрдың директоры арғаша маған қарап жатты, сен атың кім, Марат? Сен бізге кіресің бе жұмысқа деп. Мен 98 келген, Қадыр аға марқым кезінде келген. Өздеріңде бір кездері титімдей бала едіңдер. Қазір міне азамат боп ер жетіп, бізге ақыл айтып отырсыңдар. Қазақстанның халық артисі Қадыр Жетпісбаев бүгін театрдың орта буын актерлік құрамын жинақтап, театр жолын жалғастырды. Бұл әлі де болса, мемлекеттің экономикасы жаңа формацияға бейімделіп жатқан кезең еді. Сананы тұрмыс билеп жатқан осы шақта мәдениеттің туын асқақтату оңай болмаған анық. Театрдың көркемдік жетекшісі, режиссер Қадыр Жетпісбаев, Жақып Омаров қалаған дәстүрдің жібін үзбей, сақтап қалуды көздеген еді. Біз келген кезде театрдың өзі ремонтта болды. Ол кезде де бірде спектакль ойналады, бір кезде ойналмайды, концерттер болды. Әлі сол бір екі жақта жүрген кез. Қадыр ағамыз, оның алдында, Әзекең алдындағы, ол кісі де жүгіріп, балалардың жағдайын жасап, осы театрда Жақып ағаның алып келген жолын ары қарай жалғастырып, ауырды. Ауыр жүріп, сол театрда тұрды, үй жоқ, білесіз бе, кішкентай. Мен өзім білем, сол жерде тамағын жасады, сол театрда жүреді. Әр қайсымыздың жағдайымызды біліп, кет қамасын екен, осылар кет қамасыншы. Ол кезде шынымен ақ бізде ой болған, кетіміз керек, болмайды мынау. Қалай болады Алматыға? Осы балалар кет қамасын деп бізді мәпелеп өсіріп қалдырды. Шынымен ақ ол кісіге біз басымызды иеміз. Қадыр ағамызға. Мен үш тілде экскурсия жүргізем, яғни қазақ көрермендерге арналады, сосын орыс ұлттары да келіп қалады, және ағылшын тілінде де экскурсия жүргізем, себебі бізге қазір астанамызға осы өнер, мәдениетімізбен танысуға көп деген туристер келеді. Театрға келген көрермендер тек қана театрдағы спектакльді емес, осы мұражайға кіріп, осының барлығын тыңдау үшін керек, білу үшін. Жылдар өткен сайын қоры көбейе түсетін мұражай өз театрымен бірге өсіп үрлеп, уақыты келгенде аталы театр тарихынан сыр шертетін шежіре көзі болары анық. 200-ге жуық экспонатты қойдық. Қазіргі кезде бекітілген 200-ге жуық, оның ішінде әрине фото суреттер де бар, жаңағы айтып тұрған костюмдер де бар. Біздің қазіргі сахналанудан тыс спектакльдердің костюмдерін берді костюмерлер, және әрине құжаттар, кітаптар. Өздегі атмосфера Әзекеңді соншалықты қатты сыйлайтыны актерлардың. Әзекең анау есіктен главный ходтан кірді деген кезде театрдың іші тас түйін жиналып, тым тырыс болып, әр кім өзінің рөлінде болбырап шыға салмай, нақ жиналып өзі солай тұрады. Бастадық деген кезде сол репетиция бір, оның алдында бір сағат жүріп жатқан сияқты, сондай мықты энергиямен басталып кетеді. Міне жаңағы адамның бойындағы тылсым күш, күш-қуат, энергия жоғарыдан берілетін, білмеймін бойында қайдан берілет. Ол кісінің бойында сондай қатты энергия болды. Әзекеңе кірдім. Әзекең, нең бар ма деп, диплом бар ма деп, дипломды көрсеттім. Қанша жыл істейсің деп, 19 жыл істеймін. Талдырған театрында 19 жыл істедім.
деп онда аламыз деді, бізге керек деді. Ондай профессионалды гример керек деп сол кісі қабылдады мені. Ол кезде гримерлер онша көп болмады ғой, кезде. Гример деген мүлдем болмады Астанада. Сол кезде мен енді мақтанған емес, профессионалды бірінші гример мен осы мен болдым Астанаға келген. Мамбетов келген кезде таза Қалеки театрының репертуары қалыптасқан уақыт болды. Келді Қозы көрпеш, Қыз жібек, Дядя Ваня, Қобыланды Болат ағамыз қойды, Нұрлан Жұманиязов ағамыз сол кездегі. Бір-бірінен қатар-қатар үлкен-үлкен спектакльдер қойып, оған дейін аптасына бір рет ойнасақ ойнадық, ойнамасақ ол да жоқ болып жүрген кезде, Әзекен келген кезде толыққанды театрдың репертуары қалыптасып, біз аптасына 5 рет, 4 рет ойнайтын уақытқа келдік. Бұл 1999 жыл еді. Бұл тұтас театрдың Мәмбетов мектебінен өту кезең еді. Бұл театрдың көркемдік жетекшілік тізгінін ұлттық кәсіби режиссураның марғасқасы, халық қаһарманы Әзірбайжан Мәмбетов ұстаған дәуір еді. Жас театрдың болашаққа сеніммен қарау кезең еді. Ия, 10 жылға жуық уақыт ішінде ұлтымыздың үш сөреткерінің қолынан өткен Қалибек Қуанышбаев театры өмірге келу, аяққа тұру, шарықтау кезеңін бастан өткеріп жатты. Ал қалғаны тек уақыт пен еңбек, өнер мен сахнаға адалдық деген ұғымның еншісінде еді. Бүгін алғашқы алыптар тобының аманатын арқалаған театр замана ағымымен жылжып келе жатыр. Қазақстан және халықаралық театрлар фестивальдерінің лауреаты атанып, ұстанған бағытынан ажырамаған театр басында әр жылдары Еркін Жуасбек, Талғат Теменов, Айболат Шаудыр, Қуандық Қыстықбаев, Гүлсина Мерғалиева сынды өнердің өз адамдары тұрды. Міне, қарасаң, көзің тоятын ғимараттың ішінде бәрі сахна үшін, бәрі көрермен үшін, бәрі мәртебелі театр үшін деген бөлімдер жұмыс істеп тұр. Әдетте сырт көзге театр тыныштыққа орынған кейіпте болғанымен, өнер ошағы өзіне ғана түсінікті тыныс тіршілігімен ғұмыр кешеді. Бамаршенің фигураның үйленуі әнде безуіне дейін дейді, әлемге жайылған фигаро дейімізді, ол кім ол, не болған, ол неге айтылады, тірлігі қандай болды деген бізде ұғым көп жоқ. Сосын екінші, неге ұлы Моцарт осы бір дүниеге көңілі ауып, оған опера жазды. Моцартқа үңілу, Бамаршені талдау, Моцарттың әуендерімен ән айтып, ән шырқап, оның мен ойлайым, бұл актерлық өсу әлеміне актерлардың не болмаса мына кругозорды ұғымды түсіндіру, түсіну, музыканы талдау дүниесіне өзінің әсері болады деп ойлаймын. Театр атты өнер ошағының тағы бір тағаны режиссура саласы. Актер мен сахнаны табыстырып, қойылымға жан бітіретін режиссер, сыншаға Әшірбек Сығайдың сөзімен айтсақ, сахна төріне телміріп, әр әртістің бет жүзінен жүріс тұрысынан өмір шындықтарын танып білетін, актерлар ағзасына араласатын күрделі кәсіп иесі. Режиссерға актер қандай тәуелді соған мәжбүр болса, режиссерда өзінің іске асыратын, өзінің кейіпкерін сондай бір дәреже жеткізіп, ол да сондай мәжбүр актерға. Классика, актерларды өсіретін классика. Мың жерден біз қазіргі бүгінгі күннің тақырыбын алайық, сөз жоқ, өткірде болады, актерларды жақсы ашылады, көрсет. Бірақ ол актерлар бәрібір классикамен қаланады. Классикалық деңгейге жеткен актер, актер болады, сол үлкен масштабта ойлай алады. Ой, масштаб дегенде көп ойлай. Ой, қыз саған не болды?
Деме оған шырайым. Өзіңнен бар, апамыз. Ой, осын қойды баяу. Ай, бұлар не? Деме оған. Мына сендерден көрген, көрмеген жақсылықты осы қойлыбайдан көріп жүрміз. Айтқызбайтынды айтқыласыңдар. Бүгінгі күнде көрермен қалай болғанда да қазақы. Әркім өз қотырын өз қасса дейді. Тіпті нашар дүние болса да, бірақ менің өзіме жаныма батар, өзімнің жанайқайымды көрсекен, шығарсекен, сондайды бейнелесекен деген сұраныс туып жатқан сөзсіз. Бірақ ол үлкен деңгейде берілу керек қой. Драматург деген ол жазушы емес, драматургтің өз сөзі бар. Неге біз әуезовпен кейде асқымыз келеді? Да, өзіптің өзі сол, не болса Мүсіреттің. Ол кісілер намыстанған жоқ қой. Қозыкөрпеш Баян Сұлу Ромео и Джульетті ұқсайды дегенге. Қазақын нышанмен алып келді ғой. Қазақы біздің менталитетпен, қазақы ұғыммен. Шығарма әбден сахнаның шымылдығы жабылғанша, сол драматург пен режиссердің бірге жұмыс істегендігін қалар едім деп ойлаймын өз басым. Әбеке, сен мына дүниенің арғы бергісін түгел білуші едің ғой. Балалардың бойынан не байқады? Не байқаушы? 30-дың бірі 29. Небіреуін қарындар қампи, өсе бастағанын байқады. Иә, драматургия театр әлемінің тағы бір тірегі. Өткен, бүгінгі, болашақ дәуірдің келбеті мен қоғам болмысына үңіле білу. Оның жанайқайын атылы сөзбен түлетіп сұраққа жауап іздеу. Бұл кәсіп иесінен жангештілікті талап етеді. Нұрлан Жұбаниязов деген енді осы театрдың белгілі режиссері, тәжірибелі режиссер, сол менің көп сауатымды ашты. Өйткені мен көп нәрседен әлі бейхабар екен. Біз тек қана ақ қағаз бен тілдесі дегенімізде, ал мына сахнаның сиқырын біз көп біле білмейді екенбіз. Әрбір драматург, әрбір режиссер көрерменнің сұранысына лайықты шығарма қоя білсе ғана оның бағы жанады. Оның жүрегін кіттей дір еткеннің өзі сол үлкен пайда. Мысалы, бір кіне құбылыстың өзі, бір эпизодтың өзі көрерменнің жүрегін дір еткізсе, соның өзі үлкен драматургтың жетістігі ғой деп ойлаймын. Мәртебелі театр ел танытса, театрды танытатын патша көңілді көрермен. Театрға алғаш аяқ басқан актерді қойылым сайын шыңдатып, қара сахнаның киесін сездіретін құдіреттің бірі оның қалың көрермені екені сөзсіз. Ғашықтың тілі тілсіз тіл. Көзбен көрде ішпен біл. Сүйісер жастар қатетпес. Бейлің илан, бейлің көл. Біраз режиссерлермен істедік, көрдік, әлбетте есіп жатқан шығасыз. Оны менде жұмыс істедік. Жас режиссер Жұлдызбек деген режиссер, Фархат Молдағали қазіргі. Бұлардың бәрін қолтаңбасында болдым. Спектакльдерінде болдым. Әр қайсының өзінің орны бар. Үлкен-үлкен режиссерлер. Біздің қазіргі театрдың алға сүйрейтін мынау әлемдік деңгейге қашан шығамыз деп жатқан сөзімізге жауап беретін режиссерлер әлі де келу керек. Біздің үлкендеріміз бар, жаңа ақсақалдарымыз бар. Ойнайтын кезде мына 30 бен 40-тың, 40 бен 50-дің арасындағы, 20 мен 30-дың арасындағы өздерінің ойнайтын үлкен-үлкен кейіпкерлер бар халыққа беретін. Осылардың бәрі өз орнымен ойнау керек. Түсінесіз бе? Сонда жаңағы дәстүріміз өз-өзінен қалыптасады. Ағам әке, жаза қолдануға менің қақым жоқ екенін білем. Бірақ мен әскер тәртібінің бұзылғанын жеткізуге міндеттімін. Сахна үлкен 17 метр 20 глубина. Ол қазір мынау артық экранға дейін 20 болып тұр. Экранды көтерсең, ар жағына 32 глубина. Жақып аға, Қадыр аға, әзекең марқұмдар.
баяғыда Азекең айтып жатты, ай сахнаның кішкентайлығы, ай сахнаның кішкентайлығы деп ескі театрда Қыз Жібекті қойды, Қара көзді қойды. Құдіретің бар еді ғой. Театр салынды. Кешегі үлкен жақаңдардың арманы болып кеткен қадар ағамыздың Әзекеңнің оғыз қатты айналады. Тура бүйтіп адам ғой, қагда анау қысылады ғой, қой алмайды анау спектакльдерді. Сөйтіп шіркін жетті. Армандар кеткен ғой ағаларымыз. Сол армандарды біз көріп отырмыз енді. Ұрпақ алмаса бәрі дөңгеленеді. Бірақ ұлттық рухты жоғалтпай, ұлттық болмысымызды жоғалтпай, ұлттық негізімізді жоғалтпай, ұлттық тілімізді жоғалтпай кете береді, кете береді деп ойлаймын. Бұлар, бұлар ертең жаңа күн келер, ертең жаңа төл. Ол күнге мен жетпестім. Алдыңда күн, өзгеше жарық, нұрлы күн. Міне. Киелі шаңыраққа 1993 жылы тұңғыш қазақ кәсіби театрының негізін қалаған, қазақ драма жанрындағы алғаш Абай бейнесін сомдаған актер Қалибек Қуанышбаев есімі берілді. Ал 2011 жылы өнер ордасы академиялық атқа ие болса, 2024 жылы ұлттық театр мәртебесін алды.